Елімізде қор-қор төңірегіндегі тартыс біттер емес. Даудың басы халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасынан шығып отыр. Онда қоғамдық тамақтану орындарында темекі, қор-қор және электронды шылым шегуге тыйым салу көзделген. Бұл бастамаға кәсіпкерлер жаппай қарсы болып отыр. Себебі дәмханалардағы кірістің басым бөлігі қор-қордан түседі. Бизнес өкілдерін тығырыққа тіреген қаулыдағы өзгерістер жайлы тілшіміз тарқатады. Қазір кез келген қаладағы мейрамхана мен клубтарда қор-қор клиенттер арасында жоғары сұранысқа ие. Бір шетінен осылай көңіл көтеру сән. Бір қор-қордың құны орташа есеппен 4-5 мың теңге тұрады. Көңіл көтеретін орындарда қор-қор сату үшін алкоголь секілді лицензия алып салық төлемейсің. Қоғамдық орындарда қор-қор тартуға тыйым салынғанымен оны елейтіндер аз. Тіпті 21 жасқа дейінгілерге оны сатуға тыйым салынғанына ешбір ресторатор қарап жатқан жоқ. Кәсіпкерлер мұндай салғырттықтарды реттеудің өзіндік жолын ұсынып отыр. Тек кірісі көп кәсіпке тұсау салынбаса дейді. Кальяннан түсетін ақша салық боп мемлекет қазынаға құйылып жатқан жоқ. Егерде мемлекет осы мәселені көтеріп, әр мекемеге бір жылдық лицензия берілетін болса, алкоголь, спирт ойларға сияқты, бұл бізге де тиімді болатын еді. Бір жағынан сапасыз, нашар деңгейде ашылған заведениялардың барлығы жойылып, тұрақты санаулы ғана заведениялар қалатын еді. Жалпы кодекстегі 7 бөлімге өзгеріс енгізілмек. Соның бірі халықтың денсаулығын қорғау. Сондықтан алдымен көпшілік жиналатын орындарда қор-қорды шегуге шектеу қарастырылған. Қалалық кәсіпкерлер палатасы жаңа қаулы қабылданса, жаппай шығынға батамыз деп алаңдаулы. Қазір 24 бизнесменнен шағым түскен. Қаулы арқылы барлығын бір мезетте шектеп тастасақ, рестораторлар шығынға батады. Ортақ санитарлық норма қабылданып, арнайы жеке кабинеттер ашылуы қажет. Әркімнің өз таңдау құқығы бар. Қалаған адам сонда барып қор-қор немесе шылым шегеді. Жобаға жауаптылардың өз уәжі бар. Қор-қордың түтіні денсаулыққа зиян, көбіне санитарлық норма сақталмайды. Нақты тыйым заңмен бекітілмегендіктен мейрамханадағы жұрт қор-қордың түтініне тұншығуға мәжбүр. Есть норматив. Талапқа сәйкес шылым шегетіндерге арналған бөлмеде арнайы желдеткіш болуы тиіс. Көбі бұл ережені орындамайды. Біз оларды тек шағым түскен кезде ғана тексере аламыз. Жаңа заңда қай жерде шылым немесе қор-қор шегуге болатын нақты көрсетіледі. Бизнестің қамын күйттеушілердің айтуынша, қоғамдық орындарда қор-қорға тыйым салатын қаулы заңға қайшы. Мұндай шектеу бизнеспен айналысу еркіндігіне бұғау салумен тең. Сондықтан кәсіпкерлер заң жобасын парламент қабырғасына жеткізбей, сотқа жүгінбек. Олардың бұл табыс көзінен айырылғысы жоқ. Әсем Қабылбек, Алмас Әбдешев, КТК, Алматы.